Ғылым, ізденіс, нәтиже. Абылайхан атындағы номер 140 қазақ орта мектебіндегі ғылыми бағдар беру шеберханасы аясындағы бет дизайн студиясы тәжірибе алаңы. Бүгін біздің студияда жас ғалымдарымыз өздерінің ғылыми жобаларының қызықты сәттерімен ой бөлісіп, құрбыларын ғылымға ден қоюға шақырады. Менің аты жөнім Істайеңлік. Мен нөмір 140 мектептің 3-ші А сыныбында оқимын. Жобамның тақырыбы бал арасының құпиясы. Мен зерттеу жұмысымның нәтижесінде көптеген ауылдарға барып, омарташылармен кездестім. Маған ең қызықты болғаны аналық араны жаңа отбасына үйрету. Мен бұны Бауыржан ағаның омартасында көрдім. Оған Бауыржан аға жаңа аналық араны торға қамап қойды. Оған басқа аралар тиіседі. Өйткені оның иісі басқа. 10 күннен кейін Бауыржан аға торды алып тастаған кезде аралар оған тиіспеді. Өйткені бір-бірінің иісіне үйреніп кетті. Мен омарта алаңында аралар бал жинайтын гүлдерден теріп гербарий жасадым. Жантақ, жалбыз, мия, қызыл мия, жусан, беде, шырмауық, шеңгел. Осы гүлдерден аралар бал жинайды. Мен зерттеу жұмысымның нәтижесінде осындай әдемі заттар жасап көрдім. Мынау ерін бальзамы. Бұның құрамы балауыз, зәйтүн майы, апельсин майы. Мен бұның атын Майя бүйі деп қойдым. Өйткені Майя ең мультфильмдегі ақылды ара. Олар көп гүлдерді тапқанда билеп қуанады. Жасалу жолы балауызды жай отқа ерітеміз. Сосын оны зәйтүн майын араластырамыз. Сосын әртүрлі иістендіргіш майын қосамыз. Мен апельсин майын қостым. Мынау қолға арналған крем. Құрамы балауыз, зәйтүн майы, жаңғақ майы және лаванды майы. Өйткені лаванды майы анама ұнайды. Мен бұның атын әдемі деп қойдым. Өйткені барлық аналар әдемі болып жүрсін деп. Мынау қуаныш шамы. Құрамы балауыз, зәйтүн майы, кокос майы және жіп. Бұның да жасалу жолы кремге ұқсас. Бұны туған күндерде жақса әдемі иіс шығып тұрады. Құрметті оқушылар, мен ғылыми жобамның арқасында көп нәрселерді үйрендім, зерттедім, бақыладым, тәжірибелер жасадым. Сіздерді де ғылымға шақырамын.